Здравствуйте, ребята! Сегодня мы узнаем, как рассказать о себе. Вы научитесь говорить свое имя, возраст, место жительства, хобби и рассказать о своей семье. Давайте, ребята, сначала прочитаем текст на русском языке, а потом посмотрим, как это звучит на казахском языке. После этого мы повторим текст только на казахском, чтобы лучше запомнить и закрепить новые слова. Сначала приветствие. Привет. Это будет на казахском сәлем. Меня зовут Әлібек. Менің атым Әлібек. Чтобы сказать «моя фамилия Тұрсынбек», мы говорим «тегім Тұрсынбек». Тег – это фамилия. Следующее. Чтобы сказать «мне 9 лет», мы говорим «менің жасым 9-да». Я живу в городе Алматы. Мен Алматы қаласында тұрамын. Чтобы сказать «я учусь в 3 классе», мы говорим «мен 3 сыныпта оқимын». Чтобы сказать «мне очень нравится моя школа», на казахском мы говорим «мектебім маған өте ұнайды». Уроки проходят интересно. Это на казахском будет «сабақтар қызықты өтеді». Интересно? Қызықты. Если нам нужно сказать «мои любимые предметы» – казахский язык, русский язык, математика, физкультура и урок рисования. На казахском это будет «менің сүйікті пәндерім» – «мои любимые предметы». Менің сүйікті пәндерім – қазақ тілі, орыс тілі, математика, дене шынықтыру, сурет сабағы. Если нам нужно сказать «моя семья большая», на казахском мы говорим «менің отбасым үлкен». В моей семье 5 человек. Дедушка, бабушка, папа, мама, старшая сестра и я. В моей семье менің отбасымда. В моей семье 5 человек. Менің отбасымда 5 адам бар. Дедушка, атам, папа, әкем, мама, анам, старшая сестра, әпкем и я, және мен. Мой дедушка пенсионер. На казахском это будет атам зейнеткер. Пенсионер – зейнеткер. Он очень добрый. Ол өте мейірімді. Добрый – мейірімді. Моего папу зовут Асқар. Он врач. На казахском это будет әкемнің аты Асқар. Ол дәрігер. Мою маму зовут Жанар. Она учитель. На казахском это будет анамның аты Жанар. Ол мұғалім. Мою старшую сестру зовут Айым. Она учится в 10 классе. Старшая сестра – это әпке. Әпкемнің аты Айым. Ол 10 сыныпта оқиды. Моя семья очень дружная. Менің отбасым өте тату. У меня много друзей. На казахском это будет менің достарым көп. Мой самый близкий друг Данияр. На казахском это будет менің ең жақын досым Данияр. Близкий друг, жақын дос. Келесі. Мы вместе учим языки и играем. На казахском это будет біз бірге тіл үйренеміз және ойнаймыз. Учить язык – тіл үйрену. Мое хобби – изучение языков, рисование и чтение книг. На казахском это будет менің хоббиім тіл үйрену, сурет салу және кітап оқу. Мне нравится изображать
животных и природу. На казахском это будет «Мен жануарлар мен табиғатты бейнелегенді ұнатамын». Животные – жануарлар, природа – табиғат, изображать – бейнелеу. Келесі. По выходным я хожу в парк и гуляю на природе. На казахском это будет демалыс күндері мен саябаққа барып, табиғатта серуендеймін. Выходной день – демалыс күн. Также мне нравится играть в шахматы. Сондай-ақ мен шахмат ойнағанды жақсы көремін. Также переводится сондай-ақ. Следующий. Эта игра развивает мои мыслительные способности. Бұл ойын ойлау қабілетімді дамытады. Мыслительные способности – ойлау қабілеті. Келесі сөйлем. Я всегда веселый. Мен әрдайым көңілдімін. Мне нравится узнавать новые. Мен жаңа нәрселерді үйренгенді жақсы көремін. Нәрсе переводится как что-нибудь. Жаңа нәрселерді что-нибудь новое. Но мы переводили просто новые. Келесі сөйлем. У меня есть еще одно любимое занятие. Заниматься спортом. Менің тағы бір сүйікті ісім бар. Ол спортпен айналысу. Заниматься спортом – спортпен айналысу. Сүйікті іс – любимые занятия. Мне нравится играть в футбол и плавать. На казахском это будет «Мен футбол ойнағанды және суда жүзгенді ұнатамын». Мы в школе всегда участвуем в спортивных соревнованиях. Біз мектепте әрдайым спорттық жарыстарға қатысамыз. Спортивные соревнования – спорттық жарыстар. Теперь давайте мы разберем новые слова, которые мы встретили в тексте. Қызықты – интересный, забавный. Отбасы – семья. Тату – дружный, мирный. Зейнеткер – пенсионер. Мейірімді – добрый. Тіл үйрену – учить язык. Бейнелеу – изображать. Серуендеу – гулять. Ойлау қабілеті – мыслительная способность. Дамыту – развивать. Спортпен айналысу – заниматься спортом. Ребята, теперь прочитаем текст только на казахском языке. Повторяйте за мной, чтобы лучше запомнить. Сәлем. Менің атым Әлібек. Тегім Тұрсынбек. Менің жасым 9-да. Мен Алматы қаласында тұрамын. Мен 3-ші сыныпта оқимын. Мектебім маған өте ұнайды. Сабақтар қызықты өтеді. Менің сүйікті пәндерім қазақ тілі, орыс тілі, математика, дене шынықтыру, сурет сабағы. Менің отбасым үлкен. Менің отбасымда 5 адам бар. Атам, әкем, анам, әпкем және мен. Атам зейнеткер. Ол өте мейірімді. Әкемнің аты Асқар. Ол дәрігер. Анамның аты Жанар. Ол мұғалім. Әпкемнің аты Айым. Ол 10-шы сыныпта оқиды. Менің отбасым өте тату. Менің достарым көп. Менің ең жақын досым Данияр. Біз бірге тіл үйренеміз және ойнаймыз. Менің хоббиім тіл үйрену, сурет салу және кітап оқу. Мен жануарлар мен табиғатты бейнелегенді ұнатамын. Демалыс күндері мен саябаққа барып, табиғатта серуендеймін. Сондай-ақ мен шахмат ойнағанды жақсы көремін.
Бұл ойын ойлау қабілетімді дамытады. Мен әрдайым көңілдімін. Мен жаңа нәрселерді үйренгенді жақсы көремін. Менің тағы бір сүйікті ісім бар. Ол спортпен айналысу. Мен футбол ойнағанды және суда жүзгенді ұнатамын. Біз мектепте әрдайым спорттық жарыстарға қатысамыз. Ребята, чтобы хорошо запомнить новые слова и фразы, пересмотрите этот урок 2-3 раза. Чем больше вы повторяете, тем лучше запоминайте. И постарайтесь использовать эти фразы в повседневной жизни. Например, расскажите родителям или друзьям о себе на казахском языке. Повторяйте урок каждый день, чтобы лучше запомнить. Посмотрите его сегодня, а затем завтра или через несколько дней снова повторите. Когда пересматриваете урок, обязательно говорите новые слова и предложения вслух. Это поможет лучше запомнить. На этом наш урок закончен. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.